гватемаладағы фуэго жанартауының атқылауынан қаза тапқандар саны 153-ке жетті бұл туралы ұлттық сараптама институт хабарлады осыған дейін жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары 125 адамның опат болған мәлімдеген еді тағы 332-сі отыз жоғалып іздеу құтқару жұмыстары жүріп жатыр Айтеге түгерек керек гватемаладағы жанартау үшінші бастап атқылай бастаған бұл ел тарихындағы ең үлкен және ең көп шығын әкелген жанартау дейді мамандар ресми деректерге сәйкес 1 миллион 700 жүз тұрғын зардап шеккен